менің күн тәртібім сендердің күнделікті бір уақытта жасайтын әрекеттерің бар оны күн тәртібі деп атайды яғни ол еңбек демалыс және тамақтану тәртібінің реті сендер дендерің сау болу үшін күнделікті жұмыстарың туралы ойлануларың керек қандай әрекеттер күн тәртібін құрайды ойланыңдар дұрыс жауабы бар суреттерді көрсетіңдер дұрыс бір уақытта тұру күнделікті өмірдің бір бөлігі балалардың қайсысы күн тәртібін сақтайды дұрыс жауапты таңдаңдар дұрыс күнделікті күн тәртібін қадағалайтын адам әрқашан көңілді және денсаулығы мықты болады сен досыңа қандай кеңес берер едің өздеріңнің? күнделікті жұмыстарыңды жасаңдар суреттерді терезелерге орналастырыңдар сендер бұл әрекеттерді тәуліктің қай уақытында орындайсыңдар өзіңнің күн тәртібің туралы сыныптастарыңа немесе достарыңа айтып беріңдер жаңа сөздер күн тәртібім тараймын ерте менің атым абылай мен үшінші сыныпта оқимын күн тәртібін сақтаймын таңертең ерте тұрамын жаттығу жасаймын жуынамын тісімді тазалаймын шашымды тараймын киінемін таңғы асымды ішемін мектепке барамын